Сәлем достар, бұл мен Чемпион Про бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Рияд Шони. Достар, мен бүгін Елорданың іргесінде орналасқан Талапкер ауылына келдім. Талапкер өздеріңіз білесіздер, Ақмола облысына қарайды. Ал Ақмола облысынан қандай даңқты спортшы шыққан білесіздер ме? Мұндан күш атасын танымас Қажымұқан деген атам шыққан болатын. Достар, енді бүгін біз осы қазақ күресінен спорт шеберлігіне үміткер Жанат Ерсаян деген жігітпен кездеспекшіміз. Дайынсыздар ма? Кеттік. Аяқпен жұмыс істе, аяқпен. Таза! Красавчик! Биылғы жарыста Қазақстанда күміс жүлдегер атанды. Бірнеше республикалық турнирлердің жеңімпазы болды. Сіз бір үйреткен әдіс тәсіл бар ма? Сол өзіміздің қазақша жамбасы бар. Диас пен жаңа кросс 3 километрға. Қазақ күрестерін осы көтеретін, осы қазақ жігіттеріміз көбейсін. Жанаттың үйін қазір өз көздеріңізбен көресіздер. Кеттік. Сәкен Сейфуллин көшесінде тұрады екен. Міне біздің чемпион мына үйде тұрады. Қазір өз көздеріңізбен көресіздер. О, Жанат, қалайсың? Мінекей біздің чемпионмен таныс болыңыздар. Аты жөнді айтып жіберсең тағы. Ерсаян Жанат, Германия. Қандай спортпен айналысасың? Қазақша күрес, иә? Қандай жетістіктерің бар сенің қазір? Қазақстан чемпионы? Ақтауда болған Қазақстан чемпионатын күміс жүлдегері болам. Күміс жүлдегері, иә? Жанат, енді сен жер үйде тұрасың қазір, күнделік тұрасың, күнделік таңғы жаттығу жасайсың ба? Күнделік не бітіресің тұрғаннан кейін? Негізінен мен таңертең тұрғанда інім екеуміз кросс жүгіріп кеп үйде үй жаттығуын жасаймыз, және де турникқа мінеміз. Ауылда кросс жүгіресіңдер, иә? Қанша километр жүгіресің? 3 километр. 3 километр. Күнделікті таңертең жүгіресіңдер, иә? Диас пен жаңа кросс 3 километрға. Турникте неше рет тартып аласың? 15-20. Жүр көріп көріп ме тартылып? Кросспен неше жасынан айналысасың? 2 сыныптан бастап. 2 сыныптан, иә? Қазір жасың 15-те? 14-те. 14-те, иә? Неше болды? 15. 15, иә? Мықты, мен төрт ақ рет тартылатын шығармын. Тағы не жасайсың? Қандай жаттығу жасайсың? Мынау жер үйде енді қара күш иелері осы ауылда тұрады ғой көбіне. Ауылдың жұмысын атқарады. Жер қазасың ба, картоп қазасың ба, көмір лақтырасың ба, не істейсің? Карантин кезінде тренировка болған жоқ, осылай көмір лақтырумен айналысып кішкене денең шынықтырып формаңды ұстаған шығарсың, иә? Оңай ма, оңай емес па көмір лақтыру? Негізі оңай емес. Істегенше істеймін сол. Тағы қандай шаруа атқарасың? Көрейінші мен белім ауырып жүр, бірақ көрейінші. Қолға кіре алмаған. Жанат, енді мен жерде самауырын қайдаған сияқты жүріп үйіңде барып, үйінде өлермен таныссақ, иә? Қарсы болмасаң. Жүріп кеттік. Мынау сенің бөлмең, иә? Ой, медальдарың көп қой. Қанша медаль? Жеке-жеке таныстырып өтсең, қайдан алдың, неден алдың? Республикалық қазақ күресінен жаңа қарай өткен
жарыста биринчи орун алган болатын. Аха. Анау Караганды қаласы Агадыр кенти менде экинчи орун алган болатын. Республикалык жарыс э бул. Аха. Аяк менен жумуш тей, аяк менен. Sen için bir en kımbat medal kaysa, en ağır? Ağır. Kazakistan'da en mıhtı olup durgan sol Aktau Qalası Çempionatı olatın. En kıyın sol mağın boldı. Kaysa medalin? Nau ya? Kümüs pa? Ya. Ekinci orın ya? Finalda kimmen küresin? Finalda Taraz, Jambıl oblısının balasını küresin. Aha. Kalay, taza jeñdi ma, älde kalay ötüp boldın? Өзіме өте қиын қарсылас болды. Маған ыңғайсыз захватпен күрескенде сол жер ғана қиын болды. Абылай ұпаймен ғана ұтылдың, иә? Таза емес. Қандай салмақта күрестің онда? 46 келі салмағында күрестім. Несімен есте қалды, несімен қымбат бұл медаль саған? Өзіме ең қиын қарсыстан мықты-мықты деген адамдармен күрескен болатын. Неше адаммен күрестің? Қателеспесем, 6 баламен күрестім. 6 баламен, иә? Үшінші кілемге жеңіске Ерсаян Жаман жетті, Нұрсұлтан қаласы. Бірінен соң бірі кете бір. Мен шаршаған шаршың, иә, бұндай. Енді өзіңе ол турнирден бір кеткен қателіктерді ескердің ба? Келешекте қайталанбайтындай, финалда жеңетіндей. Иә, әрине. Журналдар оқисың, иә? Қазақстан барысы. Кім сенің мықты көмірің болады ғой, бір пресс-флатын, бір палуаның басы? Бірінші қазақстан басшысы ол Улан Баскол. Сосын үш түркін қазақстан чемпионы Бейбіт Сыстыбаев. Сосын Айбек Нұғымар деген палуандар сияқты болғым келеді. Балаңыз жарыстарға барады, ата ана ретінде қасында жүресіз бе демеп қолдап? Енді баласы атқа шапса, анасы үйінде отырып тақым қысады дейді. Әрине, уайымдаймыз. Бірге папасы бар, мен бар, жаңағы інісі бар, төртеуміз бірге барамыз. Шығарып саламыз, вокзалға апарамыз бірге, жарыстарда бірге жүреміз. Суббота воскресенье сайын, әр суббота воскресенье, сенбі жексенбі жарыстар болып тұрады. Уақыттары жоқ. Бірге жүреміз, жарыстарда бірге барып қолдап. Мүмкіндігінше бірге жүресіз. Енді қызметтесі жұмыс бар. Иә. Екінші балаңыз бар деген сияқты. Сенбі жексенбі күндері сол бос уақытымызда бірге барып, жаңағыдай қолдау көрсетіп, видеоға түсіріп сөйтеміз. Қосымша күш бере ма, әлде керісінше балаңыз қобалжып, ата-анам қарап отыр деп? Жоқ, ондай болмайды. Бірге барамыз. Наурыз мәз болады. Бірге жарыстан, иә, жарыстан шығып, жаңағыдай көңілін көтереміз, көңілін аулаймыз дегендей. Анда апарамыз, мында апарамыз деп жеңіліп қалған кездері де болады. Бұл кезде қобалжыма, келесі жарыстарда аларсың дегендей сөйтіп қолдау көрсетеміз. Енді медальдарыңды бәрін көрдік. Киетін киімің, жаттығу жасайтын киімдерің қандай, көрсете аласың ба? Не түрі? Мен ең бірінші қазақ күресіне көрсетін кезде осы кимоны киген болатын. Қазір оны менің інім Яс киіп жүр. Мынау ең алғашқы киімің, иә? Иә. Кимоно дейді ғой, иә? Жоқ. Негізінде қазақша білсең шапан. Шапан дейді, иә? Аха. Ашып көрсетсең бізге. Мінекі, бұл неше жасында киген шапан? 11 жасында. 11 жасында, иә? Қазір інің киеді? Иә. Аха. Қазір киіп жүрген кимоно осы. Осы, иә? Осы кимономен Қазақстан чемпионатында күміс жүлдеге ие болды. Соңғы киген шапаның осы, иә, Нұрсұлтан қаласында өткен. Әлде Нұрсұлтан қаласының артынан шығасың, иә? Аха. А қанша тұрады киім бұнда? 15-20 мың, иә? Аха. Сенің қанша киімің бар мұндай шапаның? Негізінде біреу осы. Біреу, иә? Мыналар кімдік сонда? Өнімде біреу, менде біреу. Бай айналдырып алып келдің, сосын? Мына жаққа өткіземіз.
сынадан өткөрөлү, э? Болду, э, Господ. Ал сенің шапаның, жаттығуға келетін спорт киімің, я. Енді мына жерде әскери киім тұр. Сержанттың формасы. Бұл кімдікі? Бұл менің әкемдікі болады. Әкеңдікі, я? Әкең әскери адам? Иә. Жалпы сенің осы спортқа келуіңе кім түрткі болды? Әкең бе? Негізі осы күреске әкем әкелді. Аха. Әкең өзі спортпен айналысқан адам? Иә. Қандай спортпен? Самбо күресімен. Самбомен, я? Құрметті жас спортшы, сенің бойыңда чемпионға тән өнерің болса, биік белестерді бағындырсаң, бізбен міндетті түрде бөліс. Қалай десең, спорт залда, үйде, далада жаттығу жасап, видеоға түсір. Видеоға кубок, медаль, мақтау қағаздарыңды түсіруге рұқсат етеміз. Кейін өзіңнің Instagram парақшаңа "Мен чемпион про" хэштегімен жүкте. Біз әр апта сайын бақылау жүргізіп, лүпіл санына байланысты жеңімпаз анықтаймыз. Ал жеңімпазға мынандай қорапта "Мен чемпион" логотипі бар бас киім, ыдыс және жиде сыйлаймыз. Қапы қалмаңыздар. Ал Жанат, енді сөзге өкшен жорқақтау екенсің, бірақ іспен дәлелдеймін дейсің, қазір жаттығу барамыз ба? Көрейік кілімде қандай екеніңді, иә? Кеттік. Жаттығу қалада. Жаттығу қалада, иә. Өзі ауылда тұрады. Ауылға жіберген себебім, енді біз өзіміз пәтерде тұрамыз ғой. Аха. Ата жесі Аллаға шүкір бар. Ауылда өскен қалаймын да. Мысалы. Аха. Ауылда өскен бала жаңа үйде атасы әжесіне көмектеседі. Мхм. Отын жарады жаңа. Аллаға шүкір әйтеуір. Қазір кәдімгідей оң қолым болды. Жанатқа звондайды. Компьютердің алдында телміріп отырмайды, әйтеуір далаға шығып, отын жарып, көмір тасып деген сияқты, иә? Иә, ондай шаралардың бәрі осы жылдың арқасында. Артынан інісі келе тұр, оны да үйретіп жатыр інілері. Мына менің туған інім Диас болады. Диас, иә, есімі? Иә. Туған інің? Туғаныңсың ба? Иә. Сен де қазақша күресімен айналысасың, қазақ күресімен айналысасың, иә? Ағаң қатал ма? Ұрмай ма? Ұрмай ма? Көкемнің қызы болады, Үміт. Үміт. Иә. Бұл менің Ақмарал тәтемнің қызы, Арайлым болады. Мынау екі інім, ол Хан көкемнің балалары. Мынау менің әпкем, Айолым. Ақмарал тәтемнің қызы. Сіздің ұлыңыз қазақ күресімен айналысады. Сіз өзіңізді қателеспесем самбомен айналысасыз, иә? Мен енді 10-шы сынып оқып жүрген кезде спорт мектепке оқып жарты жыл, бір жылдай. Кейін әкеме керек болып, көмек керек болды да, сол жақтан шығып ауылға келіп, әкеме көмектесіп кейін әрі келдім. Баланың балалық шағы болу керек. Сіздердікі енді кәдімгі әскери тәртіп екен. Таңертең жетіден тұрады, самауырға шай қояды, көмір лақтырады, турникке тартылады, 3 километр кросс жүгіремін дейді інім екеуміз. Енді ол өзі өзіне керек қой. Өзі бәрі өзі істейді. Ағаларың чемпион, былайша айтқанда. Бір тілектерің бар ма ағаларың айтады? Иә. Қандай, айта ғой. Мен Жанат ағама өзінің арман тілектерін орындап, мақсатына жетсін. Өскенде үлкен мамандық иегері болсын, чемпион атансын. Алғашқы жеңісі есіңізде ме? Алғашқы жеңісі осы Нұрсұлтанда, Астанада, Алатау спорт комплексі, сонда өзім жеңісі. Шай жарыс, қалалық. Аха. Сол кездегі жеңісі. Ол... Қасында болдыңыз ба өзіңіз? Қазды жарысында қасында болдым десем болады. Енді өзіңіз әскери адам, ол мүмкіндік бола бермейді ғой? Енді жарыстар көбінесе жаңағы сенбі жексенбі болады ғой. Аха. Сондай күндері. Осылай көр. Алғашқы жеңісін көрген кезде қандай әсер болды сізде? Қандай бойыңызда қандай қуаныш сезімі биледі ме? Енді әр әкеге мен ойлаймын, өзінің баланы жаңағы шығып, жеңіп жаңағына пьедестал дейді ғой, соған шығып, неткен кезде бір
gördüs bir adı değil mi? Ostrada da o zaman. Sonra bir benim balam dediğinde. Sonra bir kat cahsa serde olasın. Özünüz bir sportmenin alsınız mı kezin? Yok. Aynı alsınız mı? Bilde. Kişi olunuz var. Neşe balanız var? Jalpa? Ek olum var. Ek olunuz var. Lükönü Janat? Yeah. Kişisi? Yes. Diyas. Diyas, ya? Diyas, тоже ағасының атынан келе жатыр ғой. Қазақ күресі. Қазақ күресі. Арасында дзюдо. Аха. Дзюдомен айналысады. Бос уақыттарында жаңағыдай жолдастарына барып ойнап келеді. Одан футбол ойнайды жаңағыдай. Мектепте қалай? Мектепте Аллаға шүкір жақсы. Енді жақсы. Үлгерімі қалай? Сабақ үлгерімі? Үлгереді. Үлгереді. Беске оқи ма? Енді үлкен 4-5 қой. Бірақ 3-4 жоқ. 3-4 жоқ. Жақсы. А мектептен былай нелерге турнирлерге, сайыстарға қалай жіберіп тұрады? Мұғалімдер түсініспен қарай ма? Официально қағаз береді, мәлім. О қағазды жаңа мектепке барып өткіземіз. Бәрі заңды түрде. Жарыстарға барады, ақтауға барып, екінші орын алып келген кезде, справкалар бар өзім, мектепке береді, балалар жібереді отқа. Жан-жаққа барамыз. Енді қолдан келгенше жаңағы Ақкөлге барамыз, Көкшетау, Қарағанды, балдарды осылай жинап аламыз да, екі-үш атаны жарыстарға алып барамыз, өйткені опыт керек қой балаларға. Иә. Есен аға, енді немереңіз Жанат қазақ күресімен айналысады екен. Сіз өзіңіз бір спортпен айналысқансыз ба кезінде? Кезінде боксқа баратынбыз, біздің баламыз бокс болды, сонда боксқа баратынбыз. Кеңес одағы кезінде? Кеңес одағы кезінде, иә. Бокстан бір қандай? Жоқ. Өзіңіз үшін айналыстыңыз ба? Өзім үшін. Қандай чемпионаттарға ешқандай қатысқан жоқ. Неше жасыңызға дейін айналыстыңыз? Сол жеті армияға дейін ғой. Күрестіңіз, айналыстыңыз бір есте қалады ғой енді. Бір әдіс тәсілдер. Өзіңіз бір үйреткен әдіс тәсіл бар ма? Сол өзіміздің қазақша жамбас қой. Жамбас, иә? Жамбас қой. Бірінші келетіні сол ғой. Ең бірінші қазақтың өзі жамбас қой. Енді жаттықтырушыға апардыңыз. Жаттықтырушы қалай бірден анықтады сіздің балаңыздың осындай бір икемі бар, осыдан бірдеңе шығады ау деп? Енді мәлен бауырыма алып барған кезде қазақтар енді әрмішін қалып қой. Енді бергенде де ол мәлен бауырыма ет сенікі сүйегі біздікін береміз ғой біз қазақтар. Сонымен Аллаға шүкір. Жанат, сізге неше жасыңызда келді? Неше жасында келді? Жаңа 2 жыл астан бастап келдім ағам. Еңбекқор. Сол еңбекқордың арқасында осында жетістіктерге жеттім. Қазақстанның биылғы жарыста Қазақстанда күміс жүлдегер атанды. Бірнеше республикалық турнирлардың жеңімпазы болды. Қазақ күресінен спортшы үміткер кандидатын орындады. Жас барыс турнирінің жүлдегері болды. Сізге алғаш рет келгенде енді жаттықтырушы ретінде бүйтіп көзқарасыңыз қандай болды? Мына баладан бірдеңе шыға ма шықпай ма деген бапкерлік көзқарас болады ғой. Иә, болды. Алғаш рет келген кезде сразу айтқан нәрсені қағып алып көрсеткенді жасап осын қосымша ағай мынадай болады деп өзіме сұрақ қойып нәтижесін былай жасасам қалай болады деп өзіме сұрақ қойып қандай ынталандырып өзін қандай екенін көрсеткен сол кезде білгем осы жақсы бір күресетін бір чемпион шығады. Алла қаласа осы күн жүгіретін бала болады деп өзім ойлағам. Жаттығу қалада күнделікті барып тұру барып тұру қазір проблема жоқ. Шеше салып барады анда санда. Болмаса автобустар жүріп жатыр. Өздері жаңағы ауылда жалғыз бұлар ғана емес, қасында жаңағы құрдастары бар, нелері бар, бірге автобуспен барып. Бірақ кешке қарай мен өзім алып кетемін.
Түн жок койдум. Колдон келгенче өзүбүз алып барабыз, өзүбүз алып билебиз. Өзү битип бир жайы барып көрүнүш деген болду мо андай, жүгүрүп барып көрүнүш, бир канча километр болсо. Барды мо андай? Барды. Каладан жайы барды го, калада жүргөн кезде. Канча чакырым бул шамдан? 15 чакырым болгондо. 4 па, 5 па сондай чакырым болот, жүрө берет. Жүрө берет, э? Жүрө берет. Бул жүргөн багажына го. Жексенбі күндері жаңағы күндері өзім алып шығып жүгіртем. Әскери адам болған енді. Әскери жүгіріп көріп, арасында кросс жүгіртіп қоямын. Каратэні шығарып дейсің. Иә, каратэні шығарып. Отан менің, давай жүгір, жүгір, жүгір. Жанатпен диас кросс жүгірді. 5 километр. Сіз әкесі әскери адам болғаннан кейін бұған салмақ қуу кішкене жеңіл шығар, иә? Басында қиындау болады, спортсмен балалар үйреніп алады. Өздерінің вестерін біледі де, тамақ ішкен кезде диетамен артық ішпейді бұлар негізі тамақты. Өздері, например, 32-ге шығатын болса, бұлар 33,5 солай ұстап жүреді. Сонда 1,5 килограмм болады да бұлар. Тамақты да кішкене Азвешивание өткеннен кейін уже жаңағы кішкене сразу ішпейді. Айран бірдеңе. Сүйік тамақты ішеді, өйткені сразу. Қалпына келу керек қой кішкене. Кіші балам осы үлкен ағасына қарап, папа менде бар ішеді дейді, барсаң бар. Ол да Аллаға шүкір, біраз жетістіктерге жетті. Екеуі бір-бірін тартып нетіп жүр ғой, көбінесе жаңады, інісін тартып жүреді. Жарыстарға, алыс жақтарға, жарыстарға барған кезде, если вес түсіру керек болса, тамақты азырақ жейді. Бірақ енді мен көп жегізуге тырысам, папасы арасында ұрысып қояды енді. Весің көбейіп кетеді дегендей. Сосын түсіру керек болады, өзің қиналасың деп сөйтіп айтады папасы. Салмақ қуу керек, иә? Салмақ қуу керек, өзің шаршап қаласың деп. Сіз енді анасы ретінде енді бала аш жүр ғой, тамақ бере бересің, бере бересің деп. Мен бергім келеді ғой енді. Көздері мөлдіреп, андай кіріп кетеді ғой көзі. Сондай болып қалады да, түрлері аянышты. Сондай болады. Сол кезде мен аяп кетемін. Жанат жайлы айтып берсең маған, қандай? Қандай бала? Мықты бала. Досқа адал. Күрішке екінші қастан бастап бірге оқыдық. Адалдығын қайдан аңғардың? Әрқашан қасымда жүреді бірге. Бірге күрішке бар, бірге сабақ бар. Екеуін күресіп көрдіңдер ма? Турнирде бүйтіп кездесіп көрдіңдер ма? Иә. Кездестіңдер ма? Кім ұтты? Жанат. Жанат мықты ма? Неге ұтылып қалды? Мен ол күшін жеттім ба? Қазақ күресі түрлі жарақаттар болады. Иә, ондай кез болды бір рет. Тренировкада жүрген кезде мен жұмыста болған едім, сол кезде нелері звондады, ағайлары қолы шығып кетті байқаусыздан деп. Бір рет полицияға жатып шықты. Жамбас, иә. Көрсетші. Ақырын, ақырын. Мен күресші емесім, мен балуан емесім. Елден сай жасай. Сосын. Ақырын лақтырсайшы. Аллаға шүкір, Астанада енді бірінші өз жылында, өз несінде бірінші орында тұр. Өз салмағында нөмір бір. Өз салмағында нөмір бір Астанада. Екінші жылында сол. Лақабаты Жалайыр, сіз қойыпсыз дейді. Лақабаты Жалайыр. Өйткені атамыз үлкен Жалайыр ғой, біз Жалайырдан тарамыз. Талдықорған, Алматы облысы. Сол Жалайыр деп қойдық лақабатын. Өйткені оның бір историялары бар ғой енді. Аруақ қолдап жүрсін дейсіз ғой. Аруақ қолдап жүрсін. Жасөспірімдер алдында 2003-2005 жылдар арасында Қазақстан чемпионаты ойын деп отыр. Соған студиямыз қазір осы карантиннен кейін дайындығымыз басталды. Қыркүйек айынан бастап алла қаласа чемпионатқа қатысып чемпионаттан орын алады деп үміттенеміз. Одан кейін басқа да өзінің жас ерестер келген чемпионат арасында және азия әлем барыс чемпионаттарына ұтады деген үміт. Мектеп бітіргеннен кейін әскери адам боласың ба, әлде осы спорттық мансабын жалғастыра бересің ба? Негізі сол
спортпен жалғастырамын деген ой бар. Аха. Спорт карьерамды аяқтап, тренермен бірге зал ашып, жаңа спорт мектеп сияқты сол мектепті ашсам деген ойлар бар. Өз білгенін үйренгеніңді басқа өзіңнен оқушыларға үйретін келеді, иә? Қазақ күрестерін осы көтеретін, осы қазақ жігіттеріміз көбейсін. Осылар жолдары болсын. Еліміздің байрағын жоғары көтерсін. Еліміздің қуанышы болсын. Әмин. Әмин. Енді аспанымыз ашық, заманымыз тыныш болсын. Мына қайғы-қасірет зұлым зомбылықтан мына ауыр бәлекеттен аман болайық қазақ елі. Әмин. Әмин айтқаныңыз келсін. Саған біздің бағдарламаның атынан мындай кішігірім сыйлығымыз бар. Мына мінекей бас киім, мен чемпион деген жазуы бар. Мынандай жейде кімнің чемпион екенін көріп жүрсің, киіп жүр, иә осыны. Ал енді чемпиондар қандай ыдыстан сусын ішетінін біліп жүрсің, мінекей мынандай. Мен чемпион деген жазуы бар. Саған бокал. Ал құрметті достар, сіздер осындай сыйлық алғыларыңыз келсе, біздің Instagram парақшамызға жазыңыздар. Мынандай медальдарыңыз сіздерде де көп болсын. Мынандай ыдыс аяқтар да киімдерде сіздерде болсын. Бірінші орын алдым эстафетадан. Өте тамаша, мінекей. 13:53 секунд. Қос. Алдыңа бер. Сен өз жасында қазір Қазақстанда нөмір бірінші спортшысың, иә? Қателеспесем. Інім өзінің жасында тоже бірінші. Екеуінде нөмір бірсіңдер өз жастарында, иә? Сен ойнап білесің ба? Кішкене. Жақсы беделді спортсмен шығады деген ойдамын Тамерлан. Жас бун заманға үн қосты. Мен чемпион, бұл біздің әніміз.